Бұдан бұрын әлеуметтік желідегі топтарда президент Тоқаевқа арналған хат жарияланған болатын. Хат авторлары Шығыс Қазақстан облысы, Тарбағатай ауданы, Көкжыра елді мекенінің Елеке сазы қорғандағы археологиялық жұмыс жайлы айта келіп, алтын адам табылған аумақта әзіргі күні адам сүйектері шашылып жатқанын, соның салдарынан ауылда түрлі оқыс оқиғалар орын алып жатқанын жазған. Әр уақыттарды тыныштандыру үшін қазылған қабірлер қайта жабылып, алынған сүйектер Құран оқылып орнына жерлену керек. Көрді қайта ашу үлкен күнә. Бүгінде алтын іздеп сүйектерді қайта орнына қоймау себепті ауыл көлемінде әр түрлі оқыс оқиғалар орын алуда. Осы алдың өзінде ғана үш өз-өзіне қол жұмсау жағдай орын алса, 2019 жылы үйден себепсіз шығып үш адам жоғалып кетті. Біреуі қайтыс болып, екеуі табылған. Молда Айдынның баласы екі рет жоғалып әзер табылған, ешқайсысы не себеп болған түсіндіре алмайды. Осы таққа орайда ауылдың бір жас келіні жоғалып, бүкіл ауыл жабылып әзер іздеп тапты. Соңғы кезде осы ауыл төңірегінде жол апаттары жиі орын алуда. Сол апат салдарынан бір үйден тіпті үш адамға дейін қаза тапқан. Адамдар арасында психикалық аурулар көбейе бастады. Бүгінде осы аурумен ауылда 22 адам есепте тұрса, оның үшеуі бала, неврологиялық ауытқумен 23 адам есепте тұр. Төртеуі бала, дейді көкжырақтылар. Әлбетте, ауыл азаматтарының арыз талаптары орында. Алайда археологиялық жұмыстардың өз заңдылығы боларын ескерсек, бұл арада тұрғындар мен ғылыми зерттеу тобының арасында түсінбеушілік орын алғандай. Өткен тарихымыздың ақиқатын ашуда қазба жұмыстарының қажеттілігі дау туғызбайды. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.